Қызылорда қаласында жеке сектордағы газ жарылысынан зардап шеккен Өзбекстан азаматы ауруханада жатыр. Денесінің біраз бөлігін күйік шалған. Жағдайы қалыпты дейді дәрігерлер. Кеше түстен кейін болған жарылыс көрші үйдегі бейнебақылау камерасына жазылып қалған. Сол сәтте құрылысшы үйге жапсарлас шағын бөлмені қалап жатқан. Одан басқа адам болмаған екі нысанда көгілдір отын желісіне қосылған екен. Жарылыстан соң өрт шығып, үй қабырғалары қираған. Мамандар тексеріс жүргізіп жатыр.